Бисмиллахир-рахманир-рахим. Міне біз Елтай деген жерде Рахманалы ағамыздың шаруашылығына келдік. 300 квадрат шлошандары бар екен. Рахманалы ағамыз, Гүлжамал жеңшеміз шлошандарға өте жақсы қарайды. Үстінен шөптерін өсірместен, тек ана бір жерде бір шөп өскен екен, ол сабаннан шыққан. Оны әдейі істемеген екен. Компост жасап жатыр. Барлық ең бірінші осы жерден басталған екен. Рахманалы ағамыздың. Рахманалы аға, біздің серіктестерімізге, фермерлерге өзіңіз сәлеміңізді айтып. Мен не деп айтайын, менің құрметті фермерлер, серіктестер. Құда қаласа мен мына жұмысты бірінші тиктоктан көріп, оны болады ма, болмай ма деп ойладым. Сөйтіп, нар тәуекел деп кемпірім қоймаған екен, апрельдің бірі күні бастағам. Жеңшеміз. Кемпірім молодец. Жақсы еркек кемпір мақтайды дейді. Осы кемпірімнің арқасында ата пенсияға шыққам, жұмыс жоқ. Күніге анежерің ауырып еді, мына жұмыс өте тамаша екен. Мәселе мен бұл жерден ақшаға қызығып бастаған жоқпын. Өзім балдарым бәрі бизнеспен айланысады. Мал бағамыз, анау қағамыз, Құдай қаласа жағдайымыз жақсы. Сонда да мына әрекет жұмысты қызығып, 1 апрель күні Пернебекпен сөйлесіп Алматыдағы. Сөйтіп 10 коробка алдым. 10 коробка әкеп, 10 квадратқа жазман товарымызды дайындап, оның жәндерге точно қалай істеу, қалай екен білу үшін мені лишний нөмірімізге хабарласасыздар. Осы ауылдағы жігіттер қалай істеу керек, қалай не қылу керек, бәрін өзім үйретем, тегін үйретіп берем. Мен оған қызғанбаймын. Ақ жігіттер, істеңіздер. Қазақтың жігіттері бай болсын, қазақстандықтар бай болсын. Тек қана жақсылық ойлаңыздар. Жақсылық ойласа жақсылық келеді. Ойдың бәрін басқа мынауға бөлгенше осындай жұмысқа бөліңіздер. Мынау жастарға үлкен тәрбие, жастарды еңбек сүйгішке айландырады. Зато өзіңіздің органикалық таза өнімдер жейсіздер. Мұның пайдасы мен бір көргенім, мұның пайдасы селитрға қағанда 10 есе пайда екен. Мен өзім жазды күні кемпірмен екеуміз неге огурот ектік, помидор ектік. Сонда байқағаным мұның. Ешқандай біз дәрі берген жоқпыз. Енді помидорлардың өскенде оны ауызбен айтып жетпейді, жинап ақ қойдық қой енді. Өте тамаша мұның. Үнікені таза дәріленбеген помидор жейсіз, картошка жейсіз. Мұның селитрдан 4 есе пайда и 2 есе арзандылығы бар. Мынау дихандарға айтарым, бүкіл Қазақстан дихандарға айтайын. Еш уақытта жеміс жидектерге, картошка дихандарға айтарым, және парник егетіндер. Еш уақытта химикатты пайдаланбаңыздар. Қазақстанды қазір органикалық мемлекетке айландырамыз. Сол үшін мына Бақытжан бауырым бастап, Бақытжан қазір президент, осы бүкіл биогумус өндірісінің президенті Бақытжан сайладық. Кооперативтің бастығы болып Алматыдағы Пернебек, әлде жәндегі жігіттер сайлана береді. Осы жұмысты алға басайық жігіттер. Мұның пайдасы мен бір айда мынанша ақша таптым деп. Қазір есептеп отырсам 300 квадрат метрлік шлаушанменге сататын болсам 45 миллион болады. Ал егер оның ішінде тағы биогумусы бар. Мен сол үшін мен ойландым, мен шлаушаны сатпай қояйын. Менен сұрабады жігіттер, мен өтін сатқым келмей жатыр. Бұл мен 300 квадрат метрді далаға кең байтаққа шығарып, 3000 квадратқа жайсам ба деген ойым бар. Бүгін сол жерді арендаға алдым, балдарымен келісіп. Құда қаласа Малаққа, Сайрам, Беловодта бордақы бағатын өзбектер көп екен. Сояққа құда қаласа ертеңнен бастап 20 КамАЗ ба, 100 КамАЗ ба сол загондарға жаям, компост дайындайым. Міне құда қаласа сол жағдайды түсіну үшін Пернебек танисыздар ғой қаладағы, Қайнар бұлақтағы. Сол Пернебектен ақыл сұрап, Пернебек деген бауырым, Бақытжан, кесірестір. Бақытжан деген бауырым Қайнарда істеп жатыр екен. Мұның жұмыстарын көріп, қызығып, басында осылардың жұмысын көргем. Жұмыстар өте тамаша қызығып, бұлардың тауып атқан табыстарын жәндегі интернеттен айтты. Мен соған қызығып, осы жұмысқа кемпірім екеуміз айланыстық. Жігіттер айтайын дегенім, бұл жұмысы жоқ ауылға өте тамаша жұмыс екен. Иншалла.
Екіншіден ауырмайсыздар. Мына шылаушанды көрген сайын адамның ішіндегі давление, ауру, өзім шылаушан тартып ақ қояма, ешкенде ауруыңыз қалмайды. Өйткені орыстар деді ғой, физика ғой, физика. Тірдей балыққа қарап отырсаң, денедегі аурудың бәрін тартып алады дейді. Бұл шылаушан тура сондай. Бұған айланысыңыздар. Екінші, Құда қаласа 2 айдай тауға мал бағып кеттім. Сөйтіп жаңағыдай Гүлжамал ұрысқаннан кейін келіп қарасам, шылаушандар әбіржіп жатыр екен. Аударып су салуға мен ана шылаушандай баламдай ғұж етіп құжынады. Содан бастап мен қызыға бастадым бұл жұмысқа. Сол күннен бастап күн ара азанда күн ысып жатыр, азанда кешке су сеуіп, мынаның өсіп жатқанына қуанып, құжынап жатыр дейсіз ғой. Құжынап жатыр. Мында анаған жаның ашиды. Сөйтіп ауқат дайындап, сөйтіп мұны квадраттарға жая бастадым. 2 квадраттан апрельден бері 2 квадраттан 300 квадрат жеткіздіңіз ғой? Апрельден бері 300 квадратқа жаздым. Мұның жұмысы да қиын емес. Азанда 1-2 сағат, түс қайта 1-2 сағат қарайсыз, су шашып кетем. Зато көңілің таза да, көңілің тақы. Ақшаға мынаны мен биогумусты сатпасам да, ақшаны сатпасам да өзім күнде есептеп отырам. Мен 1 айда мынанша ақша таптым деп. Қазір есептеп отырсам 300 квадрат метр шылаушаны менге сататын болсам 45 миллион болады. Ал егер оның ішінде тағы биогумусы бар. Ал мен сол үшін мен ойландым, мұны мен шылаушаны сатпай қояйын. Менен сұрабады жігіті, мен өтін сатқым келмей жатыр. Бұл мені 300 квадрат метрді далаға кең байтаққа шығарып, 3000 квадратқа жайсам ба деген ойым бар. Бүгін сол жерді арендаға алдым, балдарымен келісіп. Құда қаласа, Малаққа, Сайрам, Беловодта бордақы бағатын өзбектер көп екен. Сояққа құда қаласа ертеңнен бастап 20 гамаз ба, 100 гамаз ба, сол загондарға жаям, компост дайындайым. Міне құда қаласа сол жағдайды түсіну үшін Пернебек танисыздар ғой қаладағы, Қайнар бұлақтағы. Сол Пернебектен ақыл сұрап, Пернебек деген бауырым, Бақытжан. Бақытжан қазір президент, осы бүкіл биогумус өндірісінің президенті Бақытжанды сайладық. Кооперативтің бастығы болып Алматыдағы Пернебек, әлде жәндегі жігіттер сайлана береді. Осы жұмысты алға басайық жігіттер. Мұның пайдасы жәнді айтып жатыр ғой, 100 есе, 200 есе деп. Мұның пайдасы шындап келгенде ұлан ғасыр ғой. Кеше министерствода Қазбек Алтайұлы да айтып кетті ғой. Мұның мұнайдан деді пайдасы 10 есе көп деді. Олар енді білімді азаматтар сөйлеп жатыр ғой, білімді азаматтар ол бостан-босқа сөйлемейді. Сол үшін бұл жердегі біз биогумустың немесін көлемін үлкейтейік жігіттер. Өнекейін качествосын үлкейтейік. Ол үшін бізге білім керек, еңбек керек. Енді көп сөйлей берсең, мен сөйлей беремін, көп сөйлесең әңгіме көп. Үйренеміз десеңіздер, мен де Бақытжан бауырым сияқты ішімдегін бәрін жарып айтып түсіндіріп берем. Құда қаласа. Кешеден Бақаңдан интернетте мақтап жатыр ғой. Мен Бақаңдай жігіттерді көрген жоқпын дейді. Ол өзінің бизнесінің бәрін, түп тамырын бәрін айтып қояды екен дейді. Зато ондай жігіттер кең болады. Кең болсаң, кем болмайсың дейді атамыз айтқан. Таза болсаң, өтірік айтпасаң, бизнесің алға басады. Рахмет жігіттер. Алла берекесін берсін. Шылаушандарыңыз миллион есе көбейіп, Құда қаласа. 100 мыңдаған көп биогумус өндіріп, үлгілі, өнегелі, вермифермер бола беріңіз, Құда қаласа. Айтқаным, сіздің артыңыздан ере берейік. Болашақ магистр ғой, мына кісі магистр. Айтқаным.